оқу ағарту министрлігі мұғалімдерге отыз миллиард теңге қарыз болып қалды соның салдарынан педагогтар айлығын еңбек демалысының ақысы мен емдеу өтемақысын ала алмай жүр қаражат тапшылығы мамандардың бюджетті жоспарлауға салғырт қарауынан туындаған бұл проблема бүгін мәжілісте көтеріліп депутат юлия кучинская асхат аймағамбетовтың атына депутаттық сауал жолдады ұстаздардың бір бөлігі мамыр айының айлығын толық көлемде алмапты бірінші маусымда ел ел бойынша үш жүз мыңға жуық мұғалім жазғы еңбек демалысына шықты бірақ ел әлі күнге дейін тиісті ақшаларын алмаған депутат министр асхат Аймағанбетовтен аталатын мәселені кешіктірмей шешуді сұрады